Мемлекет башысының тапсырмасына сәйкес, Мақтарал ауданы бойынша 2030 жылға дейін 23367 гектар жерге су үнемдеу технологиясы енгізілуі тиіс. Бұл жобаның мақсаты ағын судың көлемін үнемдеу және өнімділікті екесеге арттыру. Бұл туралы Бақтасанов халыққа есеп беру жиынында айтып өтті. Мақтарал ауданының әкімі Бақыт Насырханұлы жерінің көлемі және халқының саны бойынша ең ірі ауылдық округ саналатын Мақтарал округінің тұрғындарымен есепті кездесуін өткізді. Алдын ала бекітілген жоспар бойынша өңір басшысы ауыл тұрғындарына ағымдағы жылдың 8 айы бойынша елді мекеннің әлеуметтік және экономикалық дамуына сәйкес атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Жиынға Мақтарал аудандық экономика және қаржы бөлімінің башысы, ауыл шаруашылық бөлімінің башысы және жергілікті атқарушы құқық қорғау органдарының басшылары, мектеп директорлары мен бақ өкілдері қатысты. Сондай-ақ округке қарасты мекеме басшылары мен ауыл тұрғындары есептік жиынның куәсі болды. Кеше президент тапсырмасына сәйкес біздер әр отбасының табысын арттыру, инвестиция тарту, кейінгі президент тапсырмасы бар, аңсудың тамшылатып солар арқылы өнімдеу осындай технология бәрін жаңа технология өнімдеп біздің мынау қазіргі таңда осындай бір бағыт бойынша сіздерге біраз қысқаша айтып шықсам деп едім. Асыл ойында Мақтаралдың ең бізде ең үлкен Мақтарал ауыл округ бұрынғы Мақтарал қаласы биыл 100 жыл Мақтаралы юбилей тоғызыншыдан несін датасын қорқпаңыз соны несін атап өтсек дегендей мәселе болған екен. Мына жерде ауыз су мәселесі бойынша бізде мына азаттық елді мекен су жүйесі қайта құру жұмыстары аяқталды. 359 миллионға облыстық бюджеттен 1 миллион теңге бөліп елді мекен ауыз су жүйесі қайта құру жұмыстары мынау инвест сараптаманы өтіп жатыр. Мердігер анықталса оның құны 583 миллион теңге қаржы қаралған. Мынау жол ауыл ел бесігі бағдарламасы наурыз елді мекеніндегі 1, 2, 3, 4, 5 көше ремонтталады. Одан бөлек ел қоныста 1 көше ел бюджеттен ағалтын елді мекен 1 көше жұлдыз елді мекен өргебас көшесі көкаралда мешіт көшесі, шаттық мектеп көшесі, осының бәрі биылға құда қалса жоспарланып бастамасы басталып қазір жұмыс жасалатын шығады. Мен қазір негізгі нақты қазір айтатын біз ауыл шаруашылық аудан болғаннан кейін оның ең ірі осы ауыл округ сіздердің бірінші мәселе біздің мына мақта дақылында байын айтасыздар баға жоқ. Мақтаның мынау қазір айтатын жәрдегі су жетіспеушілік болады. Сол үшін мына қазіргі таңда мынандай бізде көшеде общий немен біз слайды материалды одан қосымша дайындағанбыз. Бізде үш бөлім басшы өзі сіздерге табличный формада біраз түсініктемелер жасап береді. Бірінші мәселе мақтаны мынау тамшылату суғару үшін мемлекеттен қазір 80% субсидия төленіп жатыр. Сонда біз негізгі мақтаны ірілен десек оны болмайды. Ірілену деген өткенде сіздер бір үлкен кісілер бұрындан кеңес дәуірін көрген, біз ірілен көргенбіз, кооператив құрғанбыз. Сол кезде оны ол болмайды деп ол кезде ірленген кезде кооператив болған кезде өздеріңіз білесіздер директор совхоз кеткеннен кейін соның орнына отқан кооператив төрағасы кабинет болып сол мәшинесін мініп сондай саясат өткізді. Ол кезде сіздер әр гектарға қанша тыңайтқыш солярка қанша шит жеке мынау шаруашылық төрағасы сол үшін ірілену деген оны мынау босақ тапсырып жаңадан бір мектеп ашу емес, сіздер сол босақ жерлесіп қалады просто юридический не ашып жасап соған лайықты атвод атвод бойынша біз ауыл әкімдерге бәрі жерге осы нәрсені айтып келе жатырмыз. Атвод атвод бойынша ілгену керек. Ол не үшін? Біз мына 80% ақшаны алып игеріп тапсырыс суғаруға өтуіміз керек. Жерде бір мәселе қанша ұжым ірленсе сонша мына несі 80% мемлекет төлесе 20% арзан түседі. Мына мынау қағидасы бұны мемлекет постоянно бермейді. Мемлекет 2 жылда
Kırgızstan'dan, Tajistan'dan, Özbekistan'ın keyimizde gelip, keyimizde de bizim bu Kazıtan'da Tığız, Özbek Respublik Korşu Memleketi'nin karımda atlası yasak bir günlerimizde, biz ötken de osu Korşu Cizak Obstruvan'da sözcüde de Obus Akımızı kabıldağın, üçlü takımda da Obus Akımda. Sözcüde Obus Akımda'nın bütün Aksakalı gibi tajibiyeli, Obus Akımız alçalık dedi, Kazı Tapşalatı su var bu ülkemizde. O gelecekte, su Su жылда бизде проблема болот, суусунда сиздер билип кесесиңер, почему? Потому что су жетишмейстер. Ол каздан баштап чыга көрөт. Мына сиздер билесиздер, мына Дост каналы өзү негизги 120 кубометр су кабылдайт каналдын негизги проектный мощность 117 000 гектар. А биздин накты казырга болсо эки жетишмей биздин эсте 136 000 гектар. Егіс алқапқа газ суы жеткізіп, одан бөлек тағы да үйге үйлер жер болса, 4-5 мыңдан кеше 140 мың гектарда. Ол мынау өз ай негізгі проект мысалы 117 мың гектар есептелген. Байдан біз мынау бірінші кезекте жаңағы мынау тамшылатып суаруға өтіп жасауымыз керек. Екінші мәселе агротехника сақтауымыз керек. Агротехника өзіңіз көріп білесіз, мынау шаруа бізде былтыр бірінші 3-ші декабрьде заявка беріп су алды. Осы күні біз осы суды январь-февраль алып отырмыз. Мартта есте суға келгенде жетісаймен бірге бірдей айдап су жетісемай, бірге айқай су жетпейді, адам алып осылай айқаймен жүретін. Сол үшін агротехника биылғы тапсырма ретінде қазір қалай мақта терлет, содан кейін сразу мақтаны жерді айдау керек. Оның тағы бір екінші бізге ол тиімді елді мекенге білесіздер мына біз декабрьде су алсақ, су ойлады жаңағы сынып біраз көктемге шейін жер уже дұрыс болып су сіңеді. А біз жылда білесіздер, мартта су алған кезде көктемде жаңбыр шашын болады, содан кейін бәрі суын алып каналда көледе су толып тұрады, тағы да қосымша жаңбыр жауады да судың бәрі деңгейі көтереді да елді мекен бәрін алады. Основной білесіздер, елді мекен су басатын осы Мақтаарал, Атакент, Мырзакент, Мұрлыбай, особенно Есентай елді мекен жылда көресіздер, даже барып насос қойып отырамыз, жолды елді мекенін качать етіп жолды лақтырып отырамыз. Сол үшін агротехниканы бірінші очередь агротехниканы сақтап ноябрьге декабрьге дейін жерді айдап декабрьде су алуымыз керек. Соған мен айтқанда сізге өтініш ретінде кейінгі мақтаның жаңағы бағасы, мақтаның бағасын сіздер қазір өздеріңіз көздеріңіз жетіп отыр. Біз екі компанияны осы жаққа Мақтаралға қазір келісіммен әкеліп отырмыз. Біреуі Global Textile, ол кісілермен жаңағы білесіздер, мынау Ташкентте үлкен танымал үлкен компания. Допустим, Өзбекстанда 3 миллион гектар астам мақта егіп, мақтаны осы күнге дейін олар іш жаққа мынау шетінде мынау балапкөлде іш жақ сайды, оның бәрі ішкі несін өзі өңдей берді, өңдеп дайын киім тігеді. Сол сияқты осы мынау біздің қазіргі таңда біз мына мақтаны сол Global компания тексермен қазір жер сатып алып, олар биыл былтыр келісім болса биыл бірінші рет Өзбекстан сыртқа шит сатты. Ол мемлекетаралық келісім арқылы шықты. Осы күнге дейін бәрі сіздер Өзбекстан алып шит келіп жатқан бәрі контрабанда болып жатыр. Сол шитті біз 300 тонна заявка бердік, бірақ та алған 120 тонна шит болды, оның 3000 гектардан астам мақта егілді. Мақтаның бәрі қазір мақтаның бәрі жиналып басталды, өнімнің бәрі жақсы болды, ең кемде 35-40 центнер. Ол мақтаны шығарып Global Textile сәл кешікті қабылдауға, неге десеңіз, біз енді бұл инвестиция деген мемлекет аралық біраз кешегі фитосанитария справкасын екі аптада созып, ол мақтаны бізді қабылдау үшін справкасы керек, ауру жоқ, басқа жоқ деген. Соны біраз бюрократический пока осы елден бізден облысқа осы министерство ол жаққа барғанда сол соғып, бірақ та мынау осы аптадан бір екі күнде ол негізі бастайды, бірақ та біз основной мақта уже теріп қойды. Біз енді осыған сәйкес қазір таңда мынау Джамал біздің Мырзакент зауыты директорын кеше ғана шақырып, қалған нені сіз алыңыз деп ол кісілер сол мақтаны барып Кореядан барып өздері жинап алып кетеді ғой. 220-дан төлейміз деп уәде берді. Сіздер көріп отырсыз, мына жерде қазір мына келіп жатқан компания
Tekstil Edotlar kampanyası kişi Tureski şirketin Kıtay'ın şirketi 220'dan Nalichka avadı. Bizim maktalar kazır tüm avansmen 200 denildi. Ve bunu yaşadılar. Bunu böyle biz gelecekte agroteknika sakta buna sapal, tuhum, makta yiyip gelecekte buna maktanın klasteri teren ölüyüge dair kim tüvüge soğan cümşasaymış. Yel bu sizler bu. Siz soğan ölesi kostunuz gerek. Неге десеңіз, мынау қазір мына мақтарал совхозына біз биыл айтып отырмыз ғой, 100 жыл тойлайды деп отырмыз. Бұл соғыс аяғында осы іс-шара өтіп жатыр. 100 жылда осы күнде бір нәрсе біз мына дайын осы мақтадан мына сырыр етті сатып бір нәрсе тігіп отырмыз. Өткенде Түркістанда үлкен жиын болды. Жерде инвестор шақырған кезде Қызылордада бір 50 деген әйел мынадай осы трибуна сияқты бір атта бойы кішкентай, то осы 4 пұшты 8 миллионнан 2 оборудование сатып алыпты. 8 milyon, 16 milyon var. Naske tokayıp neyse. Sonra 8 milyon alıp, Kızılorda'da dayı naskeyi alıp, 150-250 tekede satıp atırdı. Bizde en arzan naske 400 tekede. Sonra kez çıkardık bir surat, siz seviyon kayıtlarınızı sürüp, bastamaz, sonra aburdağına da sürüp, 20'de nesil alıp verildi. Sonra tokan kez onun sapasını aşağı olup, sen iş çıktı. Sonra Kazistan'da da bunlar, Kohan'ka, Bukhara var, sürüp, несін әкеліп осы жерден тігіп алып келді, содан қазір сапасы да жақсы, иісі жоқ, сол осындай 150-250 теңгеден сол несін носки тоқып мына кәдімгідей бізге көрсетіп упаковочныйдеге салып кәдімгідей сатып алды. Оны мен не үшін айтып жатырмын, біз ол Қызылордаға аяқтап біз айтамыз, біз мына көрші мемлекет қасы біз енді бұлар мына не бойынша тексеру бойынша бізді біраз алдында кетіп қалды енді, сол сияқты біз сол дайын жібін жаңағыдай матасын ал пока өзіміз мына сол жолға шыққанша мына қытайлық қасымызда бар украинец тоже бар абырында осыдан не жасасақ болады. Бұл мәселе неден туындап отыр? Бұл мәселе айтып отыр әр отбасының табысын арттыруда. Жалпы ауыл шаруашылық өндірісінің негізгі бағыты шетті мақта өндіру. Ірі кәсіпорындар аудан экономикасының дамуына тікелей үлес қосуда. Мақтарал ауданы республикадағы шетті мақтаның 80% береді. Мұнда Мақтарал тәжірибе станциясы, Оңтүстік су шаруашылығы мемлекеттік кәсіпорындары, 2 минералды су цехы, 1 бетон зауыты, Қазақ-Қытай жіп иіру тоқыма кәсіпорындары сияқты жалпы саны 37 өнеркәсіп орындары жұмыс істейді. Өнеркәсіп өнімдерінің бас бөлігі тоқыма және тігін өндірісі кәсіпорындарының үлесіне тиесілі. Ама толық 100% алып келетіндер мына ұн, бидай, макарон өнімдері, бұршақ дақылдары, міне шұжықтар, балық, сүт, тағамдары, ары қарай қант, шай, ас тұзды. Егер мына жәндегі қаражатына келетін болсақ, мысалы ұн жоғары сұрыптыдан 257 миллион теңге алып келеді екен бір жылда. Бидай 723 миллион теңгеге, макарон өнімдері 125 миллион теңгеге, бұршақ дақылдарын 122 миллион теңгеге, шұжықтар білесіздер, колбаса, сосиска дегендер жөнінде 3 миллиард 568 миллион теңгеге келеді. Мына сүт тағамдар, бізде сүт жеткілікті қарап отырсаңыздар, но бірақ ветеринарлық жәндегі мынау санитарлық несіне сәйкес келмейді да, біз өзіміз мына балабақша болсын, үйлерім, магазиндерде Қарамыз ғой. 100 жылда өзіміз мақтадан ештеңе өндіріп сауда жасамадық. 32 түрлі азық түліктің 4 түрін ғана өзіміз өндіреміз. Елді мекенімізде жалпы саны 113 балабақша бар. Ол бөбекжай балабақшалар сүт өнімдеріне жыл сайын 898 миллион теңге жұмсайды. Өзіміз сол қажеттілікті жауып, осы аталмыш мәселелерді шешу үшін жұмыла еңбек етуіміз керек деді аудан әкімі. Допустим, біз Өзбекстан мемлекетінде біз естуімізше бұяқтан нанның қаралуы болады, біздің ондалы қосып ағартып нан пісіреді. Біз кеше айтқандай мынау Наманган, Андижан, Ферғанаға барып, осы жерде осы асыл төңіректен осы Иліш пен Мақтаралдан барды жігіттер де, 5-6 депутат, 5-6 кәсіпкер, жас кәсіпкер де барып көрісті. Мына көрші ағайындар не істеп жатыр? Неге анау сол жаққа барып Вади 30-дан астам пайыз халық сұрап тұрады екен, өте тығыз орналасқан ел. Тура сол сияқты бізде ел тығыз орналасқан ел Сарыағаш, Келес, Мақтарал, Жетісай, Шардара. Неге десеңіз біз жұмыс қолы көп та. Сөйтіп мына сөйтіп барғанда барсақ ана жерде мына макаронның изделия, мына кондитерский изделия соның бәрін өндеп мына кәдімгідей бір жас баланың несін барып сияқты жапсалар мынадай астына неден пленкадан пленка емес андай пластмастан коробка істеп сыртына қағаздан упаковка істеп сонда несін макарон басқа жер алып мына шетелге бәрі жерге сатып жатыр. Сон барсаңыз тапшы кеден бастап бәрі бар.
Niye önüm şarbatında? Son aslında bayağı eksporta batkan, bayağı 50-60-70 payız aslı patrimonial Kazakstan. Biz yanda etken 70-72 milyarda alıbatkan azıt köpkün bayağı sırtına batız. Özleriniz tabısı tavuk, biz satı alıp bayağı sırtka, sonunda sırtta жанды поддержка беремса подпитка. Солардын мына эсин өсүүгө, сонун мына бизнес жүргө. Сол жакта Казакстанда күрүш 267% ба? 286%. 286 күрүш. Күрүш 100% өзү калса, ар жанды почти 200% сыртка биз экспорттойбуз. Экспорттойт кемсе, күрүштүн өзүн, күрүштү өзүн. Кластер сыяктуу биз бакта сыяктуу эгип, аны ана завод коюп, ун тактып, ун чыгарып, мына Азияда өтө көп пайдаланат аны. Сүйтіп сатсақ болады. Біз қазір биылдан да білсін, бізде көп ел, халық, шаруашылар айтатын, сұрайтын, мынау күріш егейікші, күріш егейікші, шала егейікті. Бұдан бар, биылдан бастап, біз соңына қазір арқасы израильдік технология бар, китайдік технология, ана бір жапондық технология бар, ол кісі шақырып жатыр, келімізге уәде беріп жатыр, сусы, нені, күрішті өсіретін. Соны біз биылдан бастап, құда қаласа, мынау күрішті қанша ек сонша ек, бірақ та мына тамшылату арқылы егесін деп. Сол кезде мына неге күрішті 10,000 гектарға шейін екпес? Ертеңде бірақ та сол ұнды, сол күрішті ертең 10 күн басқа қылып, оны мына производствоға жасап алады. Потому что ұн бізде, айтасыз, не? Күріш бізде өте жақсы шығады, көп неде өнімді алып, мына экспорттауға болады. Кейін ана ар жағында сүттің өзі 673% біз сүт аудан қамтамасыз етіп, 100% өзімізге қалдырсақ, ар жағында 573% сүтті біз сонда жинақтап, мына кішкентай молочный товар бір цех бірнеше қойып, сол жерде сметана жасап, мынау сары май жасап, сыр жасап, ірімші жасап, соның бәрін детсадқа берсек болады. Детсадтың өзі бізде 113 детсад бар, балабақша. Сол өнімдерді мына сыртқа шығармай, соның осы жерде жұмыс орны болады. Бұл жағынан жаңағы кәсіпкерлік өңгеріп жасауға болады. Сөйтіп өзіміздің балабақшаны өзіміз сүтпен қамтамасыз етуге қазіргі балабақшаның 898 миллион соны осы ішкілік жергілікті бізде соны алып өндеп мынау балабақшаға сатуға болады. Кейін мына үй іргелік жер бар ғой, участок тұрғын үйге салды. Соның өзі біздің ауданда 75 гектар жер жекеменшік алып алып бір нәрсе салып, бір нәрсе соған бір егісі келіп отқан не участок бар. Оны біз қайтарамыз, соған жұмыс жасап жатырмыз. Неге десеңіз, ол жерде жанды құрылыс салмайды, бір егіс екпейді, сора болып жатады. Көп жерге барып көріңіздер жаңа. Ең ақырғы мәселе, бұл жерде тағы бір мәселе, біз мынау облыс әкімді тапсырмасы бар, ол бұрыннан да ондай несі қағидада бәрі айтып жатқан, мынау арендалық жер. Арендалық жерді біз оны түгендейміз, оны қайтарамыз. Ол арендалық жер қайтару үшін түгендейміз, біз сіздер, соның бәрін сіздер білесіздер. Тәжірибе қандай жер, кімнің атында кім егіп жатыр. Біреу Шымкентте тұрады, біреу Алматыда, біреу Астанада тұрады. Сол сияқты бізде ета комиссия шыққанда ол жерді активировать етеді. Сол кезде сіздер көрші болып көмек сондай, көрші болып иә, действительно оның егесі бұл жерде екпейді, оны біз соған куә деп қол қою керек. Неге десеңіз, мен айтып отырған, біз қазір іріленіп мынау капельный технология, агротехнология өтпесек, біз мына түрмен ол арендалық жердің бәрі сол қалып кете береді. И тем более ол мынау жердің өзі осы жерде отырған халық тұрғын егу керек жерді. Ол анау сыртта жүрген адам арендаға беріп қойып, анау несін аренда ақшасын жүретін ондай заман қазір жоқ. Сондай ақ шара барысында Мақтаарал ауданы өндірістік емес төлемдер бөлімінің басшысы тұрғындарға салық декларациясын тапсыру кезінде қандай қателіктерге жол бермеу керек екеніне тоқталды. Жиынға қатысып отырған шаруаларға салық төлеу мен оның құжаттарын тапсыру кезінде немқұрайлылық танытпау керек екенін де айтып өтті. Түркістан облысының әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры мекемесі бар. Бұл мекемесінің өздерінің отбасылық цифрлық картасы ақпараттық жүйесінде өңдеу жұмыстарын жүргізу барысында облыс бойынша 107275 жеке тұлғаларға жәндегі жарналар төленбеген туралы сондай тізім шығарған. Ол жерде жеке тұлға да бар, өрде дара кәсіпкер де бар, ол жерде шаруа қожалықтар да бар. Осы 107275-тің ішінде 6415-і біздің мына Мақтаарал ауданына қарасты шаруа қожалықтарға қатысты. Бұл шаруа қожалықтар бойынша осы берілген тапсырмаға сәйкес біздер, яғни орындаушы мекеме болғаннан кейін мынау Түркістан облысы бойынша әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының берген тізіміне қатына сәйкес біз қазір мынау
6415 шаруа қожалықтың барлықтарына хабарлама қалыптастырып, банктік шоттары бар шаруа қожалықтарының барлығын банктік шоттарын бәрін бұғатталды. Мынау енді 2022 жыл үшін есептелетін жарнама сомасы 50400 теңге болып есептелінді. Оның осы күнге дейін төлемеген үшін өсімпұл сомасы 23000 болып жалпы 73000 теңге дейін бүгінгі таңда шаруа қожалықтар осы жарнаны өсімпұлмен төлеп отыр. Енді жарнаның есептелу тәртібін айтатын болсақ, бұл 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 1-4 еселенген ең төменгі жалақы мөлшерінің 5% есептеумен қарастырылған. Мысалы, 2024 жылда 85000 теңге болатын болса, ең төменгі жалақы соның жаңа 1-4 коэффициентін алып отырып 5% есептейтін болсақ, биылға жарна сомасы 5950 теңге болып отыр. Енді бүгінгі таңда барлықтарыңызда қолдарыңызда смартфондарыңыз бар. Сол смартфондарыңыз арқылы мынау міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заңына кіріп, соның 26-шы бабына кірсеңіздер, осы жарналардан кімдер босатылатыны жөнінде толық мәлімет аласыздар. Сонда да енді шынайы айтып өтетін болсам, бұл жарналардан босатылғандар, зейнеткерлер босатылған, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, Ауған соғысының ардагерлері, мүгедегі бар адамдар, алтын күміс алқа батыр ана атағын алған көп балалы аналар жатады. Осы облыстық мемлекеттік істер департаментінің және облыстық әкімдіктің тапсырмасына сәйкес мына қалыптастырылған 6415 шаруа қожалықтарына қалыптастырылған хабарламаларды, яғни декларацияларын бәрін тапсыртып, мынау жәндегі есептелініп отырған 50400 теңге негізгі жарна және өсімпұлы 23000 теңгенің бәрін жыл соңына дейін орындайсыңдар деп біздерге тапсырма беріп отыр. Сол үшін құрметті осында отырған салық төлеушілер, шаруа қожалықтың басшылары мына салық басқармасына барып, әрбір ауыл әкімшілігіне бекітілген мамандар бар, сол мамандарға барып, мына салық декларацияларыңызды тапсырып, одан кейін мына жарна төлемдерін төлеу үшін сіздерді сол жұмыста жүргізулеріңізді сұраймыз. Бір жағы бірыңғай жер салығы есебін есептеу тәртібімен жұмыс жүргізеді. Бұл 0.5% болып есептелген, бұл шаруа қожалығы өзінің өндірген өнімін сату барысында жалпы сомадан 0.5% есептейді. Бұл бірыңғай жер салығы әрбір ауыл әкімшілігінің өзінің бюджетіне кеп түседі. Ол аудандық немесе облыстық немесе жәндегі республикалық бюджетке кетпейді, бұл тікелей ауыл округтеріне кеп түседі. Енді осы мақта дақылын еккен шаруа қожалықтар өздерінің дақылдарын сату барысында өнімдерін шот фактура жазу арқылы жүргізіледі ғой, мына заводтар арқылы. Сол енді декларацияны мен шот фактурада жазған сумалардың арасындағы айырмашылықтар пайда болды. Бізге екі мәрте тізім берді. Сол жалпы екі тізімде жалпы саны 377 шаруа қожалық 6.450.000 теңгеге кем көрсеткені туралы анықталды. Бұл жерде 32.400.000 теңгедей бірыңғай жер салығынан кем төленгені болды. Бүгінгі таңда осы 377 шаруа қожалықтың 264 шаруа қожалығына хабарлама қалыптастырып, олардың барлығын шақыртып, қосымша салық декларациясын тапсыртып, баяғы кем көрсеткен сумалардың бәрін төлеткіздік. Сол үшін мынау декларация тапсыру барысында шынайылық танытып, бұларыңызды сұраймыз. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Мақтаарал ауданы бойынша 2030 жылға дейін 23367 гектар жерге су үнемдеу технологиясы енгізілуі тиіс екен. Бұл жобаның мақсаты ағын судың көлемін үнемдеу және өнімділікті 2 есеге арттыру. Аталмыш жоба аясында биылғы жылға дейін инвестицияға кеткен қаржының 50%-на мемлекет тарапынан субсидия бөлінген болса, осы жылдан бастап субсидия көлемі 80%-ға ұлғайған. Мысалға, әр гектарға 1.200.000 теңге шығындалатын болса, 960.000 теңгесін шаруаларға мемлекет субсидия есебінде қайтарып береді екен. Жалпы бағана аудан әкімі Бақыт Насырханұлы өз есебінде айтып өтті. Қазіргі таңда басқа мемлекеттердің барлығы жаңа технологияны, яғни су үнемдеу технологиясын қолданып, өнімділікті еселеп жатқан. Өздеріңіз білесіздер, Мақтаарал ауылдық округі біздің Мақтаарал ауданындағы ең үлкен ірі ауылдық округ болып саналады, егістік жерінен де барлық жағынан. Сіздерде бұлайшылығыңызда барлық потенциал өте жоғары. Мына қазір ертегілердің 40 қабатта басқасы да барлығы осы Мақтаарал ауылдық округінен шығып жатыр. Ең бірінші
Bizde prezidentimiz memleket başçısı Kasım Jomart Kemelovning tapsırmasına saykes 2030 yılına dayın su önemli teknologiyasını yendiru boyunca tujurumdama bekitilgen. Sol tujurumdamaga saykes Maktaral ауданы boyunca 2030 yılına dayın jalpı 23367 гектар жерге su önemli teknologiyasını engizilu тиіс. Ол ең біріншіден мынау ағын судың көлемін үнемдеу және өнімділікті екі есеге арттыру. Қазіргі таңда мемлекеттің бастамасы, мемлекет басшысының тапсырмасымен 50%-лық субсидия, жалпы инвестицияға кеткен қаржының 50%-ын алдын субсидиялап беретін, биыл жылдан бастап бұл көрсеткішті 80%-ға ұлғайтып отыр. Бұл дегеніміз жалпы 1 гектарға 1 миллион 200 мың теңге расход кететін болса, соның 960 мың теңгесі мемлекет сіздерге субсидия қайтарып береді. Қалған 260 мың теңге ақшаны шаруаларға лизингпен, яғни 6%-мен 4-5 жылға бөліп төлеуге мүмкіндік береді. Бұл есептемеде шаруалардың жері не ғұрлым көп болса, со ғұрлым 1 гектарға кететін өзіндік құны төмендей береді. Сол үшін енді Мақтарал ауылдық округінде 11 мың гектар жер болатын болса, жалпы 1000-нан астам шаруа бір 70-80 мынау К20-ның өзінде 84 атвоты бар. Атвод дегенді білесіздер, әр каналдың бойында орналасқан кемі 50 гектардан 200 гектарға дейін жерлер. Сол жерлерді бірігіп, бір 12-13 шаруа бірігіп, бір кооператив құрып, осы технологияны іске асыруға болады. Кооператив деген нәрсе неге құрылады? Кооператив ең біріншіден мына субсидияны алуға ғана ыңғайластырылған дүние болып саналады. Қазір өздеріңіз білесіздер, мына Мақтарал ауылы Сорбетті, Бойықтар әулеті қазір өздерінің бір атвод жерін, екі атвод жерін істеді. 310 гектар жер біріктіріп, 17 адамнан тұратын. Сол кісілер қазір субсидия құжаттарын бәрін дайындап, есептеп қойды. Енді алдағы уақытта осы жылдың соңына дейін субсидиясын түсіріп алады. Бұл жерде біз майда-майда 5 гектар, 6 гектар, 10 гектар тапсырғаннан гөрі бір кооперативтің құрамына документпен біріксек, сол документпен субсидияны алу бізге оңай болады. Және сіздерге тиімді болады. Және сіздерге жаңағындай 1 гектарға кететін шығынды төмендетуге өзінің үлесін қосады. Енді бұл капельный орошение деген нәрсені қай жақтан аламыз? Бұл жерде бізде Түркістан облысында, Түркістан қаласында БНК Групп деген өзіміздің отандық осы системаны шығаратын завод бар. Одан бөлек Трансу деген завод бар. Және индустриалды аймақтан тағы да биылғы жылы бір кәсіпкерлер келіп завод салып жатыр. Былайша айтқан кезде барлықтарыңызға бұл нәрсе өте қол жетімді болып саналады. Қазір аудандағы орташа өнімділік 27-25 центнерді құрап жатса, осы капельный орошениені енгізсеңіздер алдағы уақытта соны екі еселеуге мүмкіндік бар. Енді бір 5-6 күнде жаңа биылғы жылы егілген тамшылатып суару технологиясымен егілген мақтан басталады. Оның басына міндетті түрде барлықтарыңыз шақырамыз, семинар өткіземіз, көздеріңізбен көретін боласыздар. Сіздер тараптан жаңағыдай ниет болып істеймін дейтін болсаңыздар, біз әрдайым сіздерге жәрдем беруге дайынбыз. Қай жақ қалай құжат туралау керек, қай жақпен бірге келісімге отыру керек, және мемлекеттік алатын субсидияны сопровождение істеп жәрдем беретін боламыз. Жалпы Мақтарал ауданын дамытуға мемлекет, облыс бюджеті тарапынан үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Әкім сөзін мұқият тыңдаған халық алда әлі де тың жоспар, жүйелі жұмыс барын айтып, аудан әкіміне өз есептерін берді. Жиын соңында мақтаралдық тұрғындар аудан әкімінің есебіне оң баға берді. Іс-шараның кезінде аудан әкімі бастаған әр саланың мамандары ауыл тұрғындарын жеке қабылдауға шақырды. Тұрғындар жеке қабылдау кабинетінде өз арыз-шағымдарын айтып, тамшылатып суару технологиясы бойынша кеңестер сұрады. Әлия Құралбек, Дулат Ергешбай, Түркістан Ньюс бағдарламасы.